1400 теңге. Біра жылдан бері еліміздегі сыр етінің көтерме бағасы өзгерместен. Осылай сақталып тұр. Есесіне нарықтағы құн шарықтап келеді. Делдалдардың қолынан өткен өнім сатып алушыға 500-600 теңгеге қымбат болып жетеді. Қазақстан ет одағының бас директоры Мақсұт Бақтыбаевтың айтуынша, жағдайды күрделендірмеу үшін онлайн сатылымдарды қолға алу керек. Содан кейін ет өндірісін еселеуге тиіспіз. Сұраныс бар. Ұсыныс та соған лайық болса, бағаны түсіруге болар еді. Жыл сайын елде ет өндіру орташа алғанда 3-5%-ке өсіп отыр. Мысалы, бұл 500 мың тонна сыр еті, 150 мың тоннаға жуық қой еті өндірілді. Мамандар бағаның әлі өсетінін болжады. Өйткені мал азығы қымбат. Қазақстанның батыс бөлігінде 1 тонна арпа 70 мың теңгеге сатылып жатыр. Мақсұт Бақтыбаевтың айтуынша, мұнда жаз құрғақ болған. Бұл шаруалардың шаш-етектен шығындалуына алып келді. Нәтижесінде өнімнің өзіндік құны екесе артқан. Дәнді дақылдар халықаралық нарықта да қымбаттай. 2021 жылдың соңында әлемдегі дақылдар қоры 895 миллион тоннаға жетеді. Біріккен ұлттар ұйымының азық-түлік және ауыл шаруашылық ұйымы осылай болжайды. Сәтті жиын-терімнің нәтижесінде жаһандық сатылым 442 миллион тоннаға жетуі керек. Соған қарамастан тамыздағы баға 2%-ке өскен, былтырғымен салыстырғанда 7%-тік өсім бар. Әсіресе жемдік астықтың бағасы аспандайды. Біріккен ұлттар ұйымы азық-түлік және ауыл шаруашылығы ұйымының жорамалынша, биыл әлемдік астық өндірісі рекордтық көрсеткішке жетеді. Былтырғыдан 58 миллион тоннаға артық өнім жиналады. Елімізде бір қап арпа қанша тұрады екен, нарықтағы бағайдарынан білейік. Петропавлда бір қап арпаны 2000 теңгеге аласыз. Көкшетауда өнім 200 теңгеге қымбат. Шығыс Қазақстанда да 2500 теңге. Қостанайда да өнімді осы бағаға алуға болады. Ал Тараздан бір қап арпаны 2800 теңгеге табасыз. Ең қымбат өнім Ақтөбеде сатылады, баға 3000 теңге. Келесі жылы Ақштың сыртқы қарызы Жапония, Италия, Грециядағыдай жалпы ішкі өнім мөлшерінен асып түседі. Американың бюджеттік басқару конгресі бұған коронавирус пандемиясына байланысты экономикалық шығындар мен салықтың азаюы әсер еткенін айтады. Ел үкіметі наурыз айынан бері вакцина жасап, оны сынауға және ауруханаларды толық жабдықтауға, сондай-ақ бизнесті қолдауға 2,7 триллион доллар бөлген. Мемлекеттік қарыздың жалпы ішкі өніммен теңесуі екінші дүние жүзілік соғыстан бері болмаған. Федералдық бюджет 2090-да былтырғыға қарағанда 10%-ке азайды. Қазір елдің сыртқы қарызы 21 триллион долларға жетті. Осы Американың белді автоөндірушісі 1400 қызметкерін қысқартпақ. Өнімділікті арттырып, бәсекеге қабілеттілікті нығайту үшін Ford Motor қайта құрылып жатыр. Қазір мұнда жиыны 30 мың жұмысшы бар. Енді зейнет жасына жақындаған қызметкерлерге үстемақы төлеп, өз еркімен жұмыстан кетіру көзделген. Келіспегендер мәжбүрлі түрде қысқартылады. Былтыр ұйым Еуропа, Оңтүстік Америка сынды бірқатар елдегі 7 мың жұмысшысын қысқартқан болатын. Айта кетейін, жыл басынан бері компанияның акциялары 26%-ке түсіп кеткен. Коронавирус салқынының бұл ұйымда көрді. 2090-да өндірісті азайту салдарынан шығын 2 миллиард долларға жуықтады. Енді еліміздегі валюта бағамына тоқталайын. Доллар 420 теңге 43 тиынға тең. Еуро 496 теңге 7 тиын, ал ресей рублі 5 теңге 57 тиын шамасында. Менің айтарым осы, экономикамыз қуатты, күндеріңіз шуақты болсын. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Мерей, хабарымызды жалғастырамыз.